Астанада ең үздік дәрігер анықталды. Сондай-ақ мемлекеттік емес медициналық ұйымдар арасында өткен алғашқы байқауда ең сапалы емдеу орталығы марапатталды. Үздіктер қатарына үміткер 50 дәрігердің ішінде 2 ақ халатты топ жарған. Ал конкурсқа қатысуға ниет білдірген 17 медициналық мекемеден Көкшетау диагностикалық орталығы ілгері шықты. Сондай-ақ медицина саласындағы үздік менеджер марапатталды. Салада еңбегі сіңген қызметкерлер арнайы төсбелгілермен марапатталып, ұлттық палата атынан мақтан қағазына ие болды. Айта кетейік, бүгінгі таңда халықтың 24% мемлекеттік емес медициналық орталықтарға жүгінеді. Біздің медицинамыздың мекемелерін рыночный экономикаға жолымыз салған, сол үшін біз көп көңіл бөліміз керек. Олардың жұмыстары бүгінгі күнде 24% емес, келесі жылы 50%-ға дейін біз көбейтуіміз керек.